Достар, көп адамдардың сұранысы бойынша қалай мобильдік приложение арқылы өзіңіздің бірыңғай жиынтық төлеміңізді, яғни единый совокупный платежды төлеуге болады өзіңіз үшін. Соны көрсетейін деп тұрмын. Яғни Каспи приложениеңізге кіресіздер, бірінші бет осылай тұрады, бәріңіз білетін шығарсыздар. Ары қарай платежиді басасыздар. Қазір кешірім өтінемін. Платежи басы, платежидің ішінде штрафы и платежи в бюджет деген бар. Осыған кіресіздер. Оның ішінде отчисление для самозанятых, жоғары жағын санаған үшінші тұрған. Соны басасыздар. Бұның ішінде единый совокупный платеж дегенді басасыздар. Артынан санағанда, соңынан санаған кезде екінші. Енді место регистрации. Егерде сіз қалалық мекенде тұратын болсаңыз 2651 город. Ауылдық елді мекендерде 1325 теңге. Мен қалалықты таңдаймын. Ол өзіме байланысты. Әркім өзінікіне өзіне етеді. Период оплаты. Март айы. Иін плательщика. Өзіңіздің иініңізді енгізесіз. Так, болды, ары қарай, бұл беттің ары қарай өтеміз. Келесі бет. Продолжить. Барлығы шығып тұр. Выбрать счет. Қай счеттан төлейтіндігіңіз туралы. Счетыңызды тересіз. Продолжить дейсіз. Сол кезде сізге келесідей хабарлама. Платеж поступит на следующий рабочий день дейді. Продолжитті бассаңыз ары қарай төлем кетеді. Мен ары қарай төлемеймін. Мен осы жерден артқа қарай қайтамын атмананы басып. Сіздер ары қарай төлейсіздер, сондықтан продолжить дейсіздер де ары қарай төлейсіздер. Осымен болды. Сәттілік.